Армысыздар. Артық білім кітапта бүгін Бердібек Соқпақбаевтың Өлгендер қайтып келмейді романына шолу жасаймыз. Бұл романның басты кейіпкері Еркін. Еркін еңбекқор жігіт. Ол өскенде журналист, жазушы болуды армандайды. 7-ші сыныпты жаңадан біткен Еркін Ғалияға ғашық болып қалады. Сол сәттен бастап оның көңілін аулап жанынан шықпай жүреді. Оқиға сүйінішімен басталады. Еркіннің ағасы қаладан айдай сұлу оқыған, тоқыған көрікті келін әкеледі. Бұл отбасының 30 күн ойын, 40 күн тойын жасайтын жағдайы болмаса да, бүкіл ауыл тұрғындарын шақырып оларды қонақ қылады. Осы тойға Құдаша Балжан мен оның қызы Ғалия келеді. Алайда Балжан Құдағидың да қайтатын уақыты кеп, Еркін мен Ғалия бір-бірін қимай-қимай қоштасады. Алайда екеуі бір-біріне хат жазып тұруға серттеседі. Сөйтіп Ғалия қалай кетеді, солай Еркін хат жазғысы келіп қатты асығады. Алайда хатты 4-5 күнсіз жазбайды деп, ол әрең шыдайды. Осындай жайбаш уақ кездердің бірінде соғыс басталып кетеді. Еркіннің ағасы Сәрсебекті соғысқа алып кетіп қалады. Жалғыз анасы мен жеңгесі Еркінге аманат болған. Сәрсебектің артынан Еркінді де Қарағандыға қара жұмысқа жібереді. Бір кезде оған хат келеді. Хатта анасы сырқаттанып қалып, ал жеңгесіне бәз біреулер көз салып жүрген секілді. Хабарды ести сала Еркіннің хатта ашуланып, заңсыз түрде пойызбен қашып кетпек болады. Алайда жарты жолда тәртіп сақшыларына ұсталып қалып, бір жыл бойы түрмеге қамалады. Осылайша зымыраған уақыт бір жылда өтіп кетеді. Ерсін өзінің ғашығы Ғалияны көру үшін түрмеден шыға сала Ғалияның ауылына аттанады. Түрмеден шыға салған Еркін бірден Ғалияны іздеп барады. Алайда Ғалия оны танымай қалып, қайыршы деп ойлап кетіп қалады. Еркін қалаға барып оқу оқып, журналист болып кетеді. Осылайша Еркін Ғалиді қалаға өзімен бірге алып кетеді. Ғалия Алматы қаласындағы жемпуды бітіріп, ұзын ағашта мұғалім болып жұмыс істеп жүреді. Сол кезде ол Еркінге ең соңғы хатын жазады. Ол хатта өзінің тұрмысқа шыққан жайлы айтып, Ғалиді оған аманаттайды. Осылайша Еркін Ғалияға қол жеткізе алмай, кезін романын аяқталады.